Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Френзи. Достар, бүгін видеода біз көптен күткен АФК пранк видеосын түсіретін боламыз. Әрине, ультиматум режимінде болады. Сендер босқа отпай тіркеліп кетіңдер. Ал біз АФК пранк видеомызға кеттік. Бірінші раундымыз басталды. Короче, тұрық, мен патрондар тастап тастайын. Енді барынша білдірмей ойнау керек. Короче, білдірмей ойнау керек деп, білдірмей тұру керек. Қимылдап қойсаң, бітті, АФК пранк екенін біліп қояды. Значит, тыныш тұру керек. Короче, без палева. Опа, мынау кірді. О, мынау таза тупой екен ғой. Мынау алды зорға дейтін. Енді бірінші раундымызды алып тастады. Короче, мына баланы күтіп тұрмын, келетін түрі жоқ. Вот, енді келе жатыр жүгіріп. Алайын, қарашы, жалмаң жалмаң етіп оқтарының өзі зорға тиіп жатыр. Зажиммен өлтіріп АФК. Мынау позор ғой таза. Уже бізде үшінші раунд. Мен дейтін мына жақта эмоция істеп, барынша білдірмей, үндемей тұрмын. Енді мынау келеді ма? Айналып келе жатыр байғұс ай. Мен ойнап отыр деп ойлап, қорқып отыр ғой. Мынау пранк деп, пранк екенін біліп тұр ғой явно. Мен дейтін білдірмеймін, барынша тұра беремін өйстіп. Кел, ал енді қарайды тихаря, басын шығарып. Қарашы, жүзін қарашы байытпен. О, қасқа, о, қасқа, мә саған! Көздеп тұр, зорға тигізді ғой қасқа. Тяжко ұшпайтын не деген сорлы мынау. Осыдан кейін енді бізде легендарный камбэк басталады. Барынша білдірмеуге тырысу керек. Мына қасқа не қылып жүр? Өзімен өзі мас адам сияқты. Атса, болсайшы тез, былдырамай атшы тезірек. Е, мынау қуады екен ғой таза. Болсай, бауырым, болсай. Эмоция істеп тұр мынау 100%. Менен низкий просто көрінбейді. Мә, мазақ қылып тұр ғой мені 100% де. Қазір көреміз, осыдан кейін көреміз қазір, кім кім мазақ қылады. Не істейді екен мынау енді? Өзімен өзі атып қуып жүр. Мынау енді не істеп жатыр? Жүрсің бай дейді осы сорлы көке. Мә саған, сонамен берейін деп жатыр ма анау? О, қасқа. Ал енді, достар, бізде камбэк басталды. Мен дейтін сразу авиға алдым. Енді авиамен қалай ойнайтынын білесіңдер ғой. Енді мына скинді қараңдар, перезарядка ғой, тез оқтайды. Сол үшін АВМ алдым. Тупо алып тастаймын қазір, қараңдар. Оп, міне, 125 кетті. И секіріп бар, мә саған! И қазір үстіне секіріп, мә саған! Бір раунд уже бізде ғой, достар. Мә саған! Тура жаңағы тактика ғой. Бүйтіп отырасың и шығады. Мә саған, 159 дейсің да, и стенка қоясың да, гранатаңды фук атып жібересің. Мә саған дейді да, урон кетеді, урон кетпейді де. Алок қосамыз да, қосамыз да. Короче, өстейік и мына жерге барып қосамыз қазір. И қостық. И мә саған! Потихо, уже 4-2. Мә саған, эмоция! Әп, бәрекелді, СВ алды. Енді біз мына жерде отырамыз да, бакпен тупо атып өлтіре саламыз. Қазір шығатын шығар енді. Опа, бас шошайып шығып тұр ғой мынаны. Мә саған, мә саған, мә саған! Ей, 4-3 па, не? Уже эмоция ғой, короче. Мә саған! И шығасың ба, бауырым? Шықпайды ғой мынау қасқа, шықпайды. Опа, шығасың ба, бауырым? Болсайшы. Мә саған! Мынау шығып тұр явно, ұтылып қалатынын біліп тұр ғой явно. Мә саған, 60! Достар, мына алынатын түрі жоқ. Мынау крыса біреу екен әйтеуір. Өмір ультиматумда сендерде де осындай соперниктер түсе бере ма? Комментарийға жазып кетіңдерші, осындай боттардан құтылғыларың келсе. Мынандай боттар шыға береді, фастер игроктар аз шығады ультиматумда. Менде осындай боттар көп шығады. Мә саған, 72! И шығасың ба? Шықпайды екен. И секіріп шығып тигіземіз. И болмайды, түсіп кетті. Так, енді мына жерде точно беремін қазір, достар, қараңдар. И мә саған! И мә саған, фулка! И, достар, 4-4 болды. Соңғы решающий матч ойнаймыз қазір. Мен әдеттегідей UMP, М40 және де Дигл алдым, өздерің білесіңдер. Ойбай, мынау опасный келе жатыр ғой. Мә саған! И мә, қазір қадау керек. И мә саған, зажим! Мә, на победу ала саламын. Тело алмасам, ұта алмаймын мынаны 100%. UMP мен зажимать ете салайын. Мә саған, победа біздікі, достар! 5-4 қылып ұттық. Видеоны арнаға тіркеліп кетіңдер. Тағы да қандай видеолар түсірейін, комментарийға жазып кетіңдер. Всем давайте, удачи!